Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар студияда Алмат Хамид. Цифрландыру заман талабы. Қазіргі таңда мемлекеттік қызметтің 80% ЕГОВ электронды портал арқылы жүзеге асырылады. Бұл тиімді, әрі коронавирус пандемиясы кезінде қауіпсіз жаңа мүмкіндіктерді көпшілікке насихаттау маңызды. Сондықтан облыс орталығында, облыс төңірегінде халық арасында түсіндірме жұмыстары қарқынды жүргізіліп жатыр. Тұрғындарға жүйені қалай қолдану керек, электронды цифрлық қолтаңбаға үйден шықпай-ақ қол жеткізу жолдары, электронды құжаттарды рәсімдеу туралы түсіндірілді. Алдағы уақытта қойылған мақсаттарымыз халықтың цифрлы сауаттылығын көтерге күш салып, одан әрі арттыру, электронды қызметтерді алуды үйрету, қызмет алушыларға қолайлы жағдайды жасауын қадағалау, мемлекеттік көрсетілетін қызметтерді электронды түрде халық арасында насихаттау болып табылады. Сарқан ауданы бойынша 1.90-ның есебіне сәйкес 1848 мемлекеттік қызмет түрінің 1628-і электронды түрде алынды. Еріктілер ерлеп тұр. Өңір волонтерлары әлеуметтік осал топтарды тек азық-түлік, санитарлық заттармен қамтамасыз етпеді. Залалсыздандыру жұмыстарына да белсене атсалысады. Игі іс мейірімді Жетісу фронт кеңсесінің еріктілерімен облыстық жастар саясаты басқармасының бастауымен ұйымдастырылды. Алдымен арнайы дезинфекция құралын асып алған 10 ерікті қорғаныш киімдерін киіп, Қаратал шағын ауданына қарасты бірнеше үйдің кіреберісін залалсыздандырды. Бұны бұрын карантинге жабылған үй подъездерінде тазартты. Атқарылған дезинфекция жұмысына тұрғындар риза. Жалпы бұл шара бір күндік емес. Біздің 10 еріктілеріміз қатысып, жалпы толыққанды киімдермен киіліп, жалпы противогаздар бар, толыққанды санитарлық нормаларға сәйкес дезинфекциялық жұмыстар жүргізіп жатыр. Сонымен қатар бізбен бірге көркейтудің жаңағы қызметкерлері осы аулаларды дезинфекциялық жұмыстарын жүргізіп, және де толыққанды осы қала деңгейінде барлық карантинге жабылған үйлер дезинфекциялық жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Бұл шара жалпы бір күндік емес, ары қарай да жалғасады. Күнделікті осындай карантинде болған үйлер барлығын дезинфекциялық жұмыстарын жүргіземіз. Шартарапқа шолу жасақ, бүгінде әлемде 5 миллион 600 мыңнан аса адам коронавирус жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індеттен 348 мың адам қайтыс болды. Дәрігерлер 2 миллион 400 мыңға жуық науқасты айықтырып қатарға қосқан. Әлем жаңалықтары келесі топтамада. Бельгия халқы енді бетпердесіз қоғамдық орында жүрсе 250 евро көлемінде айыппұл төлейді. Жергілікті билік арақашықтықты сақтауды және маска тағу сынды сақтық шараларын бұлжытпай орындауды талап етеді. Тіпті пойыз жолаушылары тек вагон ішінде ғана емес, вокзалда да бетперде тағуға міндетті. Айта кетейік, бұл ел Еуропада коронавирустан ең қатты зардап шеккен елдің бірі. Дегенмен соңғы уақытта індет құрбандарының саны азайып келеді. Ал Жаңа Зеландия індетке байланысты енгізген шектеу шараларын жеңілдетіп жатыр. Енді бұл елде 100 адамның бір мезетте бас қосуына рұқсат. Бұған дейін 10 кісіден артық жиналуға болмайтын еді. Сондай-ақ жергілікті билік жұмысынан айырылған адамдарға өтемақы төлеу туралы шешім қабылдады. Ұлыбританияда да карантиндік шектеулер жеңілдейді. Келер айда аймақтағы сауда орындары мен автосалондар жұмысы жанданбақ. Бұл туралы осы елдің премьер-министрі Борис Джонсон хабарлады. Алғашында ашық аспан астындағы нысандар ашылады, ал маусым айының ортасында жабық ғимараттағы жұмыстар іске қосылады. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. Қайыр қылсаң, сауап мол. Дарис жауапкершілігі шектеулі серіктестігі қызметкерлері Рамазан айының соңғы 10 күндігінде сауапты іс жасады. Көксу ауданындағы мұқтаж 20-дан аса отбасыға тегін азық-түлік таратты. Қайырымдылық қылсаң, қайырымын аласың. Облыста дезинфекциялық жұмыспен айналысатын Дарис компаниясы бұл қағиданы жақсы ұстанған. Өздерінің жауапты әрі қиын жұмыстарына қарамастан, әр отбасыға көмектесуге құлшынып тұрады. Бұл жолы олар Көксу ауданындағы жағдайы төмен отбасыларға ұн, макарон, сұйық май, қант, кәмпиті бар азық-түлік себеттерін таратты. Сіздерге көп-көп рахмет. Осындай қиыншылық уақытта аз да болса көпте көреміз. Алла риза болсын. Серіктестік қызметкерлері бұл қайырымдылық шарасымен шектеліп қалмайды. Рамазан айынан кейін де игістері жалғастырмақ ниетте. Әрқашан әлжуаз отбасыларға қолдан келгенінше қол ұшын созуға дайынбыз дейді. Олардың айтуынша қайырымды істері алғашқысы емес. Қолымыздан келгенше қасиетті ораза айында мұқтаж жандарға азық-түлік үлестіруіміз.
бұл үшінші шарамыз. Текелі қаласында 30 шақты жанияға көмек жасадық. Талдықорған қаласында 20 шақты жанияға. Енді Көксу ауданында бүгін 22 жанұясына үлестірудеміз. Игі шарады жан жайсаң жандар әр отбасымен бірге болатындығын айтып, демеу болуға әзір екендіктерін танытты. Олар бас аяғы 22 отбасыға бірнеше күнге жетерлік, адам өміріне қажетті азық-түлік тегін үлестірді. Рахат Рахымжан, Жайық Құрманбаев, Жетісу арнасы, Көксу ауданынан. Облыс боксшылары Қазақстан бойынша үздіктері қатарына енген. Әсіресе Текелі қаласының былғары қолғап шеберлері халықаралық жарыстарда ел намысын абыроймен қорғап жүр. Қазір олар күз айында өтетін республикалық біріншілікке дайындалып жатыр. Абылай Ыбырайымовтың бокспен айналысқанына 9 жылдан асты. Осы уақыт ішінде жасөспірімдер арасында Қазақстанның екі мәрте жеңімпаз атанды. Азия чемпионы болды. Биыл ерлер қатарына өтті. Ендігі мақсаты ел құрамасы сапына алынып, халықаралық турнирлерге қатысу. Биылғы жылы енді салмақ 64 болатын, қазір 64 жоқ, енді 63 деп бокстасам бұйыртса. Қазір енді физикаға жұмыс істеп жатырмыз, күнде жүгіріп, секіріп, турник, отжимания, беговой жұмыс күнде. Формаға келіп қалдым. Темірлан Ахметов өткен жылы Жетісу кубогын еленді. Биылда ел біріншілігіне қатысып, чемпион атануды көздеп отыр. Темірланмен бірге Дарын Құлжабаев та халықаралық турнирлердің жеңімпаз атанды. Ол да қандай жағдай болмасын дайындықтан қалмауға тырысады. Бұл боксшылар болашақ ел мақтаныштары дейді сарапшылар. Рингте жүргенде маған тәсілін айт, алдыға жүріп, бірінші нөмірмен шабуылдап, қарсылас қысып, дұрыс солай істеу ұнайды маған. Бірінші нөмірмен істеу. Қазір жаттығуда да я соны дайындап, қайталап бәрін істеп жатырмыз. Бокспен айналысып жүргеніме 7 жыл болды. 7 жылдың ішінде мен 30-дан астам медаль жинадым. Көбісі алтын. 2 бронза, 2 серебро ғана болды. Ендігі мақсатым әлем чемпионатына барып, әлем чемпионатты ұту ғой. Жалпы Текелде бокспен тұрақты түрде айналысатын былғары қолғап шеберлердің саны 100-ге жуық. Әндетке байланысы спортшылар шағын топтарға бөлініп кезегімен дайындалады. Жаттығу барысында да ара қашықтық, барлық қауіпсіздік ережесі қатаң сақталады. Тренировка обязательно в порядке медперсоналда келеміз. Бүкіл несімен алдында температурасыларын өлшеп шығамыз. Біткеннен кейін тағы да өлшейміз. Оқсыз біз медсестрасыз мұнда бір тренировка өтпейді. Өйткені ол өте қауіпті. Қазір уақыт қауіпті. Енді қанша балалар істегісі келеді, жүгірсе, ойнағысы келеді, бірақ бәрін уақытымен ретімен жасамаса өте кішкене дұрыс болмайды. Боксшылар бұған дейін үйде жеке-жеке дене дайындығын жүргізген. Енді стадионда қысқа қашықтыққа жүгіріп ет қыздырады. Қолғап түйістіріп шеберлігін шыңдап жатыр. Дегенмен бұл күшейтілген режимдегі дайындық емес. Тек спорттық деңгейді қалпына келтіруге мүмкіндік беретін жаттығулар, дейді мамандар. Карантин алынып, ел біріншілігінің өтер күні белгіленген сәтте арнайы дайындыққа көшетіндігін айтады. Жарқын Нұрланұлы, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы, Текелі қаласынан. Қадірменді көрермен, әзірге осы сағат 20:30-да қорытынды жаңалықтар көріңіздер.